Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін бізде 92-ші сабақ шамалар арасындағы тәуелділікке берілген есептерді шығарып үйренеміз және заттың бағасы, саны, құны деген ұғымдармен танысамыз. Бірінші тапсырмада ардақ бағасы 9 теңге тұратын 3 зат, яғни 3 шар сатып алыпты. Осы сатып алған заттарынан неше теңге төледі? Бұл жерде шарты құрылған, сатып алынды 3 шар бағасы әрқайсысы 9 теңгеден екен. Енді қанша теңге төленгенін табуымыз керек. Және мынандай бір ұғым бар. Заттың құнын табу үшін біз заттың бағасын заттың санына көбейтеміз деген анықтама бар екен. Бізде енді заттың бағасы 9 теңге болып тұр. Ал заттың саны 3 болып тұр. Демек, анықтама бойынша екеуін көбейтеміз. Сонда мәні 27-ге тең болады. Демек, ардақ 3 шарды 27 теңгеге сатып алған екен. Онда мына сұрақ белгінің орнына 27 деп жазамыз. Келесі екінші тапсырма. Ардақтың 27 теңгесі бар еді. Ол осы ақшаға 9 теңгелік 3 шар сатып алды. 9 теңгелік неше шар сатып алады? Осыны сұрақ қойған екен. Заттың санын табу үшін заттың құнын бөлеміз заттың бағасына. Мына сөйлемді осылай толықтырамыз. Заттың құны бізде 29 теңге, ал заттың бағасы 9 теңге. Демек 27-ні 9-ға бөлсек 3 шығады екен. Сонда заттың санын табу үшін заттың құнын заттың бағасына бөлеміз деген анықтаманы жазып қояйық. Сөйлемді осылай жалғастырамыз. Демек, бұл жерде бізде 3 шар сатып алған екен. Бұл жерде 9 теңгелік, 9 теңге, және былай қарай 9 теңге. Келесі үшінші есеп. Ардақ бірдей бағамен 3 шар сатып алды. Ол сатушыға 27 теңге төледі. Бір шар неше теңге тұрады? Заттың бағасын табу үшін заттың құнын заттың санына бөлеміз. Сонда бізде 3 шар сатып алынды және 27 теңге төленді. Енді бағасын табу үшін 27-ні 3-ке бөлеміз, құнын санына бөліп жатырмыз. Сол кезде 9 теңге шығыпты. Демек, бір шар 9 теңге тұрады екен. Міне оқушылар, біз заттың құнын, заттың бағасын және заттың санын қалай табу керек, және осындай ұғымдармен танысып шықтық. Енді осыған байланысты есепті шығаруды қарай жалғастырамыз. Келесі төртінші есепте шамалардың белгісіз мәндерін тап. Бірінші есепте заттың бағасы мен саны берілген. Бағасы мен саны берілсе, құнын табу үшін екеуін көбейтеміз. Сонда мына сұрақ белгінің орнына 90 деген саны жазады екенбіз. Себебі 33-ке көбейтсек 90 шығады екен. 90 деп жазамыз. Келесі, заттың бағасын табуымыз керек. Заттың бағасын табу үшін құнын санына бөлеміз. 808 бөлсек 300 шығады екен. Жерге 100 деп жазамыз. Ал егер заттың санын табу үшін, аның мәні мысалға 10 деп алдым. Егер біз бағасы 10 теңгеден екен, және 600 теңге төлеппіз. Қанша зат сатып алып, санын табуым керек. Ол үшін құнын бағасына бөлеміз, яғни 600-ді 10-ға бөлсем 60 шығады екен. Бесінші есеп. Тиісті таңбаларды қойып, тура теңдік шығарды. Бесінші есепті.
Міне, 3-ке 4-ті көбейтсек, бізде 3-ке 4-ті көбейтсек 12 шығады. Ол 10-нан артық. Мен сонда көбейту амалын қойдым. 10-ды 2-ке бөлсем 5 шығады. 5-ті 5-ке екеуін салыстырсақ 5 5-ке тең болады. Келесі 36-ны 9-ға бөлсем 4 шығады. 4 кем 5-тен болады. Келесі 32-ні 1-ге көбейтсем 32 шығады. 32 екеуін салыстырсақ тең шығады. Аға 1-ді қоссам, және аға 1-ді көбейтсем, а қосылған 1, а көбейтілген 1-ден артық болып тұрады екен. Себебі мысалға аны 3-ке алсам, 3-ке 1-ді қоссам 4 шығады, ал 3-ті 1-ге көбейтсем 3 шығады. Демек, қосқан кезде бізде артық сан шығады екен. Келесі, В-ға А-ны және А-ға В-ны қандай амал қолдансақ, олар бір-біріне тең болады. Бізде мынандай ұғым бар математикада. Қосылғыштардың орнын ауыстырғанмен қосындының мәні өзгермейді деген ұғым бар. Сол анықтамаға сүйене отырып, екеуін орындарын ауыстырып қоссақ, әрқашан тең болады екен. Бұл 5-ші есеп. Келесі 6-шы есеп. Анан әрқайсысы Анан әрқайсысы 200 теңге тұратын 4 кәдесый сатып алды. Анам осы кәдесыйларды неше теңгеге сатып алды. Осы есепке кері есеп қастыр. Бір кәдесый 200 теңге тұрады. Сатып алынды 4 кәдесый. Келіп құнын табуым керек. Құнын табу үшін заттың бағасын заттың санына көбейтеміз. Бізде 800 теңге шықты. Демек, 4 дана кәдесыйді 800 теңге сатып алуға болады екен. Кері есеп қастырайық. Кәдесый 800 теңгеге сатып алынды. Бір кәдесый 200 теңге тұрса, қанша кәдесый сатып алынды? Яғни біз санын табуымыз керек. Заттың санын табу үшін құнның бағасын бөлеміз. Бұл кезде 4 дана кәдесый сатып алынғанын таптық. Келесі есеп 7-ші теңдеулерді шеш. X қосылған 37-ге 44 қосақ 81 шығады. Ол 92-ге дейін қарапайым теңдеуге айналдырып алды. Күрделі теңдеуді. X табу үшін 92-ден 81-ді азайтамыз, ол кезде X 11-ге тең болады. Тексеру жүргіземіз, 11-ді орнына қоям, 11-ге 81-ді қоссақ 92 шығады. 92 тең 92. С бөлінген 9-ға. Сының мәнін табу үшін екеуін көбейтеміз, сол кезде С 36 шығады. 36-ны 4-ке бөлсек 9 шығады. 8-ші есеп. Есептің шешуін жаз. Аған 900 теңгеге бірнеше кітап сатып алды. Егер бір кітап А теңге тұрса, онда аған неше кітап сатып алды. Аны 300 теңгеге тең деп алынған мысалға. Барлығы 900 теңге жұмсалған екен. Бір кітаптың бағасын 300 теңге деп алатын болсақ, неше кітап сатып алынғанын табу үшін 900-300-ді бөлеміз, сол кезде мәні 3-ке тең болады. Демек, 900 теңгеге 300 теңгелік 3 кітап сатып алуға болады. 9-шы есеп. Көкөністердің құнын анықта дейді. Мына жерде баклажан мен сәбіз екеуін 400 теңгеге алуға болады екен. Ал орамжапырақ пен қызылшаны 900 теңгеге сатып алуға болады екен. Ал баклажан мен орамжапырақты 400 теңгеге сатып алуға болса, сәбіз бен қызылшаны неше теңгеге сатып алуға болады. Осылай табуымыз керек. Келесі енді қарайық. Міне. Екеуіне 400 теңге жұмсалса, демек мәндері 200 теңге тең болған, 200 теңге. Ал баклажан мен орамжапырақ 400 теңге тұратын болса, онда орамжапырақ та 200 теңге тұрады екен. Егер де мынау сәбіз бен қызылшаға неше теңге жұмсалғанын табуымыз керек қой. Ол үшін былай қарай жүріп тапсақ болады. Орамжапырақ 200 теңге тұрса, және екеуіне 900 теңге жұмсалса, демек 900 теңгеден азайтамыз 200 теңгені. Сол кезде қызылшаны неше теңгеден сатып алғандығымыз шығады. Демек қызылша
700 теңге тұрады екен. Сонда сәбіз бен қызылшаны 900 теңгеге сатып алуға болады екен. Сонымен оқушылар, бүгінгі біздің сабағымыз соңына келіп жетті. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.